Батып жатыр уже. Сүтті қосып қойсақ та, үнемдеу керек сүтті, сол үшін өшіріп қойсақ. Так. Ей. Ема. Тақылдатсам екен. Үйде ешкім жоқ сияқты бар ғой. О. Мына жақта осындай тамақ ішетін суда бір нәрселер екен. Бетімді жуайыншы. Болды. Так. Ема, жататын жер кайф. Мынаны еще тағы да жуатын жер бар ғой бет. Так, маған енді ақша істеу керек. Ертең, короче, ше, азанмен тұрамын да, мына жақтан барлығына бутылкаларды жинап, короче, мына жаққа өткіземін. Короче, ұйықтап жатыр екен ғой, ё-моё. Қой құрсын, мен де ұйықтайын, может быть, мына соның үйі шығар. Тамағым бір түр. О-хо-хо-хо-хо. Тамақ. Так, аттың. Қойшы, өлтірмей қояйықшы. Маған сиыр, осыны көру керек болмайды. Уже қараңғы кетті. Әне, тұрамыз ойнан. Ойбай. Так, енді маған, мен кеше айттым ғой, типа ана жақтағы нелерді жеп қоямын. Ой, несем жинаймын да, сосын барып өткіземін деп. Қазір. Не ма? Мен саған келіп жатырмын ғой. Қарасайшы маған. Қойшы онда, кетші бар. Так, бізге мыналарды жинау керек. Немене? Ұмқыл алқаштар тұрған ба? Менде бір мынандай идея болып тұр бар ғой. Қалаға кетіп, сол жақта, короче, қалада мен үй салып, сол жақтарда не істеймін ба, тұрамын ба деп ше ойлап жатырмын. Өйткені мына жақта ешкім жоқ, қараңдар. Только анау үй и мына дәу үй бар. Болды. Басқа ештеңе жоқ. Походу мына бір бутылка 5 теңге болу керек. То есть 5 алмаз болу керек. Менде жинап жүрген бір 7 алмазым бар еді. Соны қосамын да, короче, сөйтіп қалаға кетемін ше. Ойбай, былайынан жинай береміз, жинай береміз. Просто мен анандай не істеп қалды. Шақырып. Менде, в общем, сонда мына бутылкаларды жинаймыз, жинаймыз. Ойбай, қойылып кеткен ғой кетті. Менде вообще бір, мына 5 алмаз болатын болса, менде так сонда 12 или 11 ма, сонда болу керек алмаз. Болды, мына біреуін бүйтіп қоя салайық, 30, ровно 30 қыламыз. О, салам алейкум. А, ой, ассалам алейкум. Оу, қарасай. А, уағалейкум. Чё там, неге келдің? Мен сол бутылка өткізейін деп. А, оны мынаны іштей өткізе бер. Қайсын? Мен алдымда тұр ғой бутылка. Ой, то есть бочка. А, бопты. Мен 30 не алып келдім бутылка. Соның бәрін өткізе берейін ба? Иә, иә, өткізе бер, өткізе бер. Все, 30 алмаз өткіздім. Енді қанша стак алмаз болады? Так, 16 стак. Ой, то есть 16 алмаз болады. 16? Ема, бопты, бопты, бопты. Бопты онда, давай. Давай, давай. Анау енді миына тиіп. Ема, уже менде ше 30 стак, ой, то есть 30 ана бутылка 16 алмаз болады ғой, ема. Давай тағы да 30 жинап өткізіп тастаймыз ба? Походу бір стак алмаз жетіп қалады маған. Тағы да 30 жинап өткізіп тастайық, а? Достар, мені қолдаңдаршы, өтініш. Мен айтып едім ғой, 10 подписчик, 30 лайк болатын болса, мен Build Battle ойнаймын деп. Менде әлі 10 подписчик болған жоқ, сол үшін хотя бы 5 подписчикке жеткізіп тастайықшы, достар. Өздерің білесіңдер, типа мен нормально қызық нәрселер түсіремін енді алдағы уақытта. Анау Хартсенза Kz Bro деген менің бұрынғы аккаунтым еді. Сосын мен телефон ауыстырғаннан кейін уже ол аккаунт кетіп қалды. Паролін білмеймін мен оның. Паролін білсем соны алып алатын едім ше. 27, 28, 29, 30 болды. Кеттік енді тағы да өткізіп тастайық. Ауылда, осы ауылда только осы ғана ғой жұмыс. А, мен қайтадан келдім, тағы да 30 алмаз ал, то есть 30 бутылка өткізем. А, давай, давай, өткізе бер, өткізе бер. Маған как раз бутылкалар керек. Болыпты, болыпты. Болды, өткізіп қойдым, мен алмазымды алып кете беремін. Ой. Тағы да өткізгің келсе өткізе бер, бақыма. Мен ала берем. Бопты, бопты, давай, давай. Еба, тағы да біз андай не істеп тастайық, 30 алмаз. Ой, то есть 30 алмаз, алмаз дей бердім ғой. Менде уже 39 алмаз болды ғой, ема. Опа. Ойбай. Өлтіре алмай қалдым ғой аны. Қой құрсын. Мына жақта ше алқаштар тұр ғой, міне не әлі? А, мен сіздерге бір оқиға айтып берейін ба? Короче, бар емес па, мен алдында осы жаққа келгенмін ғой, типа, бірінші көшіп келген кезімде, короче, анда бір осынау дәу үйде бір нәрсе дауысы шыға берді, шыға берді. Сосын қорықтым да мен, короче. Сөйтіп түнде мына барам деп көргенмін ғой. Баруға барғанмын ғой, то есть сол үйге ше, типа. Сөйтсем бұл үйде баяғыда сәлем көрші тұрған екен ғой. Сол сәлем көрші тұрған екен. Содан кейін сол үйдің енді ол адам өлтіреді ғой сәлем көрші. Hello neighbor. Сол, короче, адам өлтіріп сөйтіп не істеген да. Сөйтіп соның духтары қалып кеткен дей ма, бір нәрсе дейді, короче. Болды, бутылканың бәрін тазалап тастаппын ғой, ема. Ә, мен ана жақта бутылканың бәрін тазалап тастадым. Вообще бутылка қалмады. Қазір менде 27 бутылка бар, өткізе беремін, Ахма. Ә, я, я, бопты, давай, давай. Е, айтпақшы бар емес па? Маған жер қазып бересің ба? Сол жер қазып берсең, мен саған ана алмаздардың бүкілін беремін. Мақұл, мақұл. Вот, короче. Тағы да 16 алмаз алып кетемін. Так, менде қазір 55 алмаз болды. Тоқташы, мынау неге бутылка дедім ей? Андай неге сондайлар істеп жатыр ей? Жер қазып бер дедім ей. Давай лучше мына жақтан қазып қазып тастайық. Зато бізге бұл нәрселер керек болады да. Ей, ё-моё, сынсай. Қанша деді, а? Походу, 20 жететін шығар. 20 не істеп жатсам. 10 болды уже бізде. Короче, мен анаған 20 не істеп бере саламын, осындай жер қазып, 20. Андай. Короче, сондай ғой. Мынаны 20-ға толтырамын болды. А, либо давай 30-ға істеп тастайық. Мен вообще ойламадым, ана 30, не, ана 30 бутылка онша 8 стак болады деп. 8 стактан 16 стак, ой, 16 стак деппін ғой, 16 алмаз болады деп. Ана жерде қанша стак алмаз бар екен, е? 28, 29, 30 ғой. Болды. Походу анаға үй соғу керек, өйткені оның үйі кішкентай ғой. Тем более бір ғана кровать. Болды, үндемей қояйық, естіп қойса дағы. Болды, мен, короче, 30 анау не алып келдім жер. А, иә, болды, болды. Қоя сал. Аха. Тағы да 10 қасып берсең, 10, 10. Тағы да 10 керек па? Ема, мақұл. Ё-моё, немене әлі өзі? Оған түсінбедім бір ғой, неге керек? Хоть. А, ол походу үй соғатын шығар. Оның үстіне араласпай қоя салайық. Достар, давайте 10, то есть 5 подписчикке жеткізіп тастайық, сосын мен сендерге не билд батл сондайларды түсіремін. Осы видеода хотя бы тоже 10 лайк болсыншы. Болды, оны не алып келдім, болды, қосып қоямын соған. Болды, 40 болды, ала беремін бүкіл. А, иә, иә, ала бер, ала бер. Так, аламыз былайынан. 64 болды. Так. Былайынан, былайынан, былайынан. Солай істей береміз. Істей береміз. Болды. Менде так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Болды, давай. Достар, менде 8 стак алмаз болды. Ема. Тоқташы. Давай осы үйде тұра берем. Анадан сұрау керек қой, типа. Мына кімнің үйі деп. Житель. Ай, ай, ұйқы жоқ па, ема, бұ, не дейсің, не дейсің? Анау новыйдан салынған үй кімдікі? Білмеймін, сол үйде тұру керек еді ше. Сен тұра берсең. Болды ғой, болды ғой. Так, мен жоқ, қойшы, өзім үйім бар ғой. Не қыламын мен біреудің үйінде? Хоть өзімнің қандай болса да үйім бар ғой менің. Қазір. Ана, скрыть руку деп тұрды да, соны не істедім? Светті осылай тұра берсінші осылай. Жоқ, жағып қоя салайын. Қазір ананы мен алмаздарымды салып қояйын. Былайынан. В общем, өйстіп сала береміз ғой. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 стак алмаз ұмытпайын. Ема, бірден тұрған ғой. Ема, светті қосып не істеп кетіппін ғой мен. Ұйықтап қалыппын ғой. Так, мен алмаздарымды алып алайын. Өйткені енді кім біледі енді. Тағы да ұрлап кетіп, Құдай сақтасын енді. Ұрламайды енді, просто қорқасың да. Мен қалаға кетудің әрекетін жасай. Тоқташы, ананың үйіндегі нелерді алып кетейінші мен? Тамақтарды. Болды, короче. Мынау типа карта ғой, ә? Карта екен. Так, сосын мынау светті алып кетейін ма деген ой болып тұрды да. Эх. Ауасы неткен таза. Енді мен кетем. Мен о сиыр өлтірейін, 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 өлтірейін. Хе-хе. Тіпті мына қойды өлтірейін. Мен қалаға кетіп жатырмын ғой, сол үшін маған тамақтар көп алу жол алыс. Вот мынаны тастап жібереміз. Кровать жасауға ше осы не керек қой? Осылардың несі, жүні. Берейін, өлтірем, по-любому. Айттым ғой, өлтірем. Вот маған андайлар керек емес негізі. Шошқан етін жеуге болмайды. Айтпақшы ше, маған ағаш керек еді ше. Мынандай үйінде хотя бы бір тамақ па, бір нәрсе бар шығар. Жегіш. То есть жегіш дегенде андай жолға алып алмаймын ба? Ой, ой, мынаның кухнясы деген. Так. Мына үйінде дым жоқ, короче. Достар, егер де видео ұнаса, лайк басыңдар, комментарий жазыңдар, подписаться етіңдер. Мен келесі видеода қалада болам. Ойбай. Сіз сау болыңдар. Мен келесі видеода қалада болам. Пока. Подписаться етіңдер. 5 подписчикке жетсе, хотя бы сол кезде билд батл ойнаймын. Осы видеоның астында 10 лайк болсын. Пока.